Сәлеметсіздерме, аңырағай, бүгінгі видеомызда 5-ші сынып математика ТЖБ видеосы 490, бұл 1-ші нұсқа. Видео лайк басып, достарыңызға жіберіңіздер, оларды жақсылап ТЖБ-ға дайындалсын, каналға жазылыңыздар. Басқа пәндерден БЖБ ТЖБ видеоларын көргілеріңіз келсе, басқа нұсқа каналына өтіңіздер, сілтеме видеоның астында немесе комментарийде болатын болады. Бүгінгі ТЖБ сұрақтары осы 7 тапсырма, тапсырмалар саны әрине көп. Бірақ та негізі мынау көп тапсырмалар арасында оңай, қазір түсініп алып, видеоны соңына дейін қарап, ертең өз бақылау жұмыстарыңызды өз күштеріңізден орындап, дұрыс орындап, дұрыс орындай аласыздар деген ойдамын. Бастайық. Бірінші тапсырма 90 градустан үлкен, бірақ 180 градустан кіші бұрыш қалай аталады дейді. Яғни 90 градусын үлкен, бірақ 180 градусын кіші бұрыш, бұл бізде доғал бұрыш деп айтылады балар. Доғал бұрыш есебіміздің жауабы осы болады. Балар, сүйір бұрыш, мына 90 градус болатын болса, тік бұрышты 90 градус деп айтамыз, оны 90 градус болатын болса, бұдан кіші бұрышты мінекей біз сүйір бұрыш деп айтамыз, бұдан үлкен бұрышты мынандай доғал бұрыш деп айтамыз. Ал 180 градус мына бұрышты айтады. Бұл жазыңқы бұрыш болып табылады. Келесі тапсырмаға өтейік. Екінші тапсырма, кубтың жазбасы берілген. Берілген жазбаға сәйкес келетін кубты анықтаңыз дейді. Берілген жазбаға сәйкес келетін. Енді қараңыздар бұл жерде. Мына кубты осындай, осылай болып кесілген қағаз, немесе кардон бар деп ойлаңыздар. Бұлай иілетін. Осыдан куб жасайтын болсақ, мына мысалы табаны болады. Мына қара табаны болады кубтың. Асты, жері, полы деп қалай айтсам болады. Мынау соның қабырғалары болады, қырлары болады мінекей. Осы төртеуі. Сосын ол кубтың төбесі немесе крышасы деп айтсам болады, мыналардан құрастырылады. Сонда байқайтын болсақ, мынау емес, мынау емес, мынау емес. Мынау сурет соған келеді, иә? Мынау екі қара бөлігі жоғары жағында. Енді былай төбесі болғанда былай төңкерілгені ғой міне, мына екі міне төбесі, оған қарама қарсы жатқан табаны, сонда жаңағы қара бізге көрінбей тұрған мына жағы болып тұр. Көрдіңіздер ме? Мына сурет бола алмайды, өйткені мына екеуі өйтіп қосылмайды бір жақта, екеуі екі жақта жатыр ғой. Мына суретте бола алмайды, мынау да бола алмайды. Сонда бізде мына д нұсқасын жауап қылып аламыз. Міне балалар, осындай тапсырма, келесіне өтейік. Үшінші тапсырма, 42% бөлшек түрінде көрсетіңіз дейді. Пайызды бөлшекке айналдыру үшін немесе санға айналдыру үшін десек те болады, 100-ге бөлеміз балалар. 42% пайыз деген белгіні алып тастаймыз дағына бөліміне 100 деп жазып қоямыз. Сосын қысқартуды орындасақ болады. Яғни 42 дегеніміз 21 көбейту 2 ғой. 100 дегеніміз 50 көбейту 2. Сонда осы жердегі 2 мен 2-ні қысқартып 50-ден 21 деген жауапты аламыз. Сонда 42% деген 50-ден 21 дегенді білдірет балалар бөлшек түрінде. Мінекей осындай оңай ғана тапсырма, келесіне өтейік. Төртінші тапсырма, егер шеңбердің диаметрі 12 сантиметр болса, онда оның радиусын табыңыз дейді. Балалар, шеңбер мынау, иә, бұның радиусы ол диаметрдің жартысы ғой балалар, диаметрдің жартысы. Сондықтан шеңбердің диаметрі 12 сантиметр болса, радиусын табу үшін сол диаметрді 2-ге бөлеміз. Яғни 12-ні 2-ге бөлеміз, болады 6 сантиметр. Яғни біздің жауабымыз V болмақшы. Егер де сіздерге радиусты беріп, мысалы радиус 5 сантиметр деген секілді диаметрді сұраса, онда көбейтеміз. Біздің сұрағымызда радиусты табу керек болатын. Осындай тапсырма, келесіне өтейік. Бесінші тапсырма, екінші санның 30% құрайтын бірінші сан 1.5-ке тең. Бірінші мен екінші санның көбейтіндісін табыңыз дейді. Так, жақсы, екі сан бізге берілген, мысалы екі санды А және Б сандар деп алатын болсақ. Бірінші сан 1.5-ке тең дейді. Бірінші сан бізде 1.5-ке тең екен.
1.5-ке теңеген. Екінші санның 30%-ын құрайтын бірінші сан 1.5-ке тең дейді. Мына B деген санның осының 30% сол A-ға тең, яғни 1.5-ке тең. Не, осы қарапайым теңдеуді шешуіміз керек, яғни 30%-ды бөлшекке айналдырайық. Пайыз белгісін алып тастап 100-ге бөлеміз. Сонда 1.5 болады. Сонда мынау 10-ға қысқартатын болсақ, 100-ден 30 дегеніміз 10-нан 3 болады. Тең 1.5. Енді 10-ға көбейтеміз. Ал теңдік негізі жағын 10-ға көбейтеміз сол кезде. Немесе былай айтсам болады. Бөлу 10 деген санда теңдіктің оң жағын көбейту 10 қылып жібереміз ғой. 1.5-ті 10-ға көбейтсек 15. Сонда 15-ті 3-ке бөлетін болсақ 5 саны шығады. Сонда бізде B саны 5-ке тең деген екен. Бірінші мен екінші санның көбейтіндісі тап. Енді екі санның көбейтіндісі керек, яғни 1.5 пен 5-тің көбейтіндісі. 1.5 деген ол 3/2 ғой балалар. 1.5 деген 3/2. 5-ке 3-ті көбейтетін болсақ 15 болады. 15-ті 2-ге бөлетін болсақ 7.5 дегендей. Міне балалар, осылай орындалатын тапсырма. Түсінікті болса келесіне өтейік. Алтыншы тапсырма. Ұзындығы 25 метр жіпті екі бөлікке бөлді. Бірінші бөліктің ұзындығы барлық жіп ұзындығының 60%-ын құрайды. Екінші бөліктің ұзындығын табыңыз дейді. Ұзындығы 25 метр жіпті екіге бөлді дейді. Мысалы, мынау бір жібіміз болсын біздің. Және де бұл 25 метр болсын. Жалпы ұзындығы. Осыны екі бөлікке бөлді дейді. Бірінші бөліктің ұзындығы барлық жіптің 60%-ын құрайды. Екі бөлікке бөл, мына жерден бөлейік міне. Екі бөлік болсын. Мынау бірінші бөлік. Мынау екінші бөлік болсын. Бірінші бөлік барлық жіптің 60%-ын құрайды. Мына бөлігі 60% дейді. Сонда мынаяққа қанша қалады екінші бөлігіне? 100% болса, енді 40% қалады ғой. Мына жер 40% деген сөз. Сонда екінші бөліктің ұзындығын табыңыз дейді. Екінші бөліктің 25 метрдің, яғни 40%-ын тапсақ жеткілікті. 25 метрдің 40%-ын табу үшін 25-ті 40%-ға көбейтеміз. Сосын кейін пайызды біз санға айналдырамыз, яғни 100-ден 40 деп. Сонда бізде 100-бен 25 қысқарады, 4 болады. 40-ты 4-ке бөлетін болсақ 10. Сәйкесінше екінші бөлігі жаңағы 10 метр деген сөз екен балалар. Түсінікті ме балалар? Түсінікті болса келесі тапсырмаға өтейік. Жетінші тапсырма. Диаграммада сынып лидерін таңдаудың нәтижелері көрсетілген. Яғни Дамир, Жанар, Рауан, Дәулет, Алия, Диана деген оқушыларға жаңағы нәтижелер, дауыс беру нәтижелері секілді, я? Келесі сұрақтар жауап беріңіз дейді. Диана қанша пайыз дауыс жинады дейді? Диана ғана белгісіз. Енді жалпы дауыстар саны мысалы 100% болатын болса, соның мына берілгендердің бәрін қосып азайтамыз, сонда 100-ден. Бірақ көріп тұрғандарыңызды, мынау Алия мен Диана бар ғой, көріп тұрғандарыңызды, ол жартып пайыз дауыс жинаған секілді 50%. Оларды қосып көрейікші, мысалы 14-ке 16-ны қоссақ 30, 30-ға 12-ні қоссақ 42, 42-ке 8-ді қоссақ 50. Мына жартысы 50, демек мына жартысында 50 қалды. Әлия 30-ын жинап тұрса, Диана демек жаңа 20% жинады деген сөз. Болды. Сонда Диана 20%. Қалай таптық деген кезде, жартысы 50 болғандықтан 50-ден азайта салдық. 30%-ды, содан 20% шықты. Келесі Б сұрағы, таңдауда кім жеңді дейді. Ең көп пайыз Алияда болып тұр ғой. Алия деп жауап береміз. Өйткені оның 30% жинаған. Қай екі кандидаттың дауыстарының қосындысы барлық жиналған дауыстар қосындысының жартысына тең? Оны жаңа ғана біз анықтадық қой. Қай екі кандидатты қосқан кезде жартысы шығады шеңберді мына біздің диаграммамыз. Ол көрініп тұр көзге, ол Диана мен Алияныка жартысын алып тұрған. Сонда жауабында сөйтіп жазасыздар. Диана және Алия екеуінікі. Дауыстарын қосындысы 50%, яғни жартысына тең болып тұр. Міне балалар, осындай тапсырма. Түсінікті болса жалғастырайық. Сегізінші тапсырма. Егер АОБ бұрышы БОЦ бұрышынан 40 градусқа артық болса, АОЦ жазыңқы бұрыш болса, АОБ және БОЦ бұрыштарын табыңыз, чертежін, яғни сызбасын салыңыз дейді.
АОБ бұрышы БОЦ бұрышынан 40 градусқа артық болып, АОЦ жазыңқы бұрыш болса, жазыңқы бұрышты оң салды оңай, содан бастайықша. Міне жазыңқы бұрыш. Осы АОЦ. Міне біздің осы жазыңқы бұрышымыз. 180 градусқа тең. АО бұрышы БОЦ бұрышынан 40 градусқа артық дейді. АОБ бұрышын салайық, мысалы, бұлай жүргізетін болсақ. Міне, біздің осы АОБ бұрышымыз. АО бұрышымыз БОЦ бұрышынан, міне, мына бір бұрыштан 40 градусқа артық болып, АОЦ жазыңқы болса, онда АОБ және БОЦ бұрыштарын табыңыз дейді. Басқа түстермен көрсетіп қояйыншы. Мына бұрышты табу керек бізге, АОБ деп болып тұрған. Сосын кейін мына бір бұрышты табу керек. Мінекеңіздер. Міне осы екі бұрышты табу керек. Енді шартына қараңыздаршы. АОБ бұрышы БОЦ бұрышынан 40 артық екен. 40 градусқа артық. Яғни бұрыш АОБ тең бұрыш БОЦ-ға тең болады, егер де осы БОЦ бұрышына 40 градусты қоссақ. Негізі тең емес, негізі екеу тең емес. Теңестіру үшін азына қосамыз. Жазыңқы бұрыш деген балалар екеуінің қосындысы, АОЦ бұрышы екен мына бұрышпен, мына көк бұрышпен қызыл бұрышты қоссақ. АОЦ жазыңқы бұрышы шығады ол балалар. Көріп тұрсыздар ма? Сөз бит жазаламыз сонда. АОЦ бұрышы шығады, егер де АОБ мен БОЦ-ны қоссақ. Міне, екеуін қоссақ. Ал АОЦ бұрышы жазыңқы деп айтты жаңа, ол бізде 180 градусқа тең. 180 деп жазып қойсақ болады. 180 градус тең. Міне, АОБ бұрышы. Так, АОБ деген АОБ бұрышының орнына балалар. Мынаның орнына. Мен мынаның орнына 180 деп жаздым міне. Осының орнына 180 градус деп жаздым. Енді АОБ-ның орнына БОЦ қосу 40 деп жазам жаңағы теңдеу өрнегімді қолданып. Бұрыш БОЦ қосылған 40 деп жазам. Қосылған таған яқта БОЦ бұрыш шығады. 40-ты азайту 40-ты теңдіктің сол жағына қосу 40-ты теңдіктің сол жағына азайту қолып жүрім, сонда 140 градус қалады. Ал АБОЦ бұрышына БОЦ бұрышын қосатын болсақ, 2 БОЦ бұрыш шығады ғой. Сәйкесінше, қандай санды 2-ге көбейтсек 140 шығады? 70 деген санды. Демек, БОЦ бұрышы 70 градус деген сөз. Мінекей. Мына бір қызыл бұрышымыз біздің БОЦ деп айтылатын 70 градус. Енді бізге табу керек жаңа АОБ-ны. Мына БОЦ 70 градус болғаны, осының орнына 70 градус қоя саласыздар, 70-ке 40-ты қосатын болсақ 110. Сәйкесінше мына 110 градусқа тең деген сөз. Келесі тапсырмаға өтейік. Тоғызыншы тапсырма кестеде математика пәнінен емтихан тапсырған оқушылардың нәтижелері көрсетілген дейді. Дұрыс шығарылған есептердің саны және де оқушылардың саны. Сонда мысалы үш оқушы ешқандай есепті дұрыс шығармаған, дұрыс шығарылған есептер, иә, 4 оқушы бір есеп дұрыс шығарған, 12 оқушы екі есеп дұрыс шығарған, 15 оқушы үш есеп дұрыс шығарған деген секілді. Емтиханды қанша оқушы тапсырды дейді. Сонда біз мынау осы оқушылардың санын бәрін қосу керекпіз. 3, 4, 12, 15. Бұл сұраққа жауап беру үшін, 3 қосу 4 қосу 12 қосу 15 қосу 8 қосылған 3 қосылған 5. Та бұл жерде қалай есептесек болады? 12 мен 8-ді қоссақ 20. Сосын барып 3, 6, 4, 10 болады. Сосын 15-ке 5-ді қоссақ тағы да 20 болады. Сәйкесінше 50 оқушы екен жалпы. Кестедегі мәліметтерді бойынша бағанды диаграмма құрыңыз дейді. Бағанды диаграмма құрыңыз дейді. Былай жасаймыз балалар. Өздеріңіз әдемілеп сызғыштың көмегімен дұрыстап саласыздар ғой. Былай сызамыз. Бұл жерде мысалы есеп, дұрыс шығарған есептер мысалы. 0 мына бағанға 0 есеп, мына бағанға 1 есеп дұрыс шығарғандарға, мына бағанға 2 есеп дұрыс шығарғандарға, мына бағанға 3 есеп дұрыс шығарғандарға. Так, сосын кейін мына бағандарға 4 есеп дұрыс шығарған, мына бағанға 5 есеп, сосын мына бағанға 6 есеп дұрыс шығарғандарға. Аяғы жазып қою керекпіз. Есептер деп. Есептер. Енді былай қарай енді әр клеткіні 5 деп алатын болсақ, ең көп 12, 15 оқушыға шейін ғой, сонда былай істейік. 5 болсын. Сосын 10 болсын.
сосын 15 болсын. Ең көп осы ғой. Баған құрамыз соған, мысалы 0 0 есеп шығарғандар 3-еу. 3 деген жоқтап, мысалы мына жерге шейін. Көрдің бе? 1 есеп дұрыс шығарған 4-еу. 4-ке шейін барамыз мінекей. 2 есеп дұрыс шығарған 12, 12-ке шейін барамыз, 10-нан асамыз мінекей 12-ке шейін. 3 есеп дұрыс 15, 15-ке шейін соңына дейін барамыз міне, 15 деген биіктікке шейін барамыз. Мінекейіңіздер. 4 есеп 8, 10-ға жақындап, 10-ға бармай, 10-ға жақындап. 5 есеп 3-еу. 0 мен 1-дей жаңағы. Ең алғаш. 6 есеп дегеніміз 6 есеп дұрыс шығарғандар 5-еу. 5-ке шейін жақтадамыз. Міне балалар осылай бағанды диаграмма құрып саласыздар. Ең оңай тапсырма негізі осы соңғы тапсырма егілді. Кішкене уақытты ұзақтау алса да. Мінекей балалар, видеомыз аяқталды. Басқа пәндерден тжб көргілеріңіз келсе, басқа нұсқа каналына өтіңіздер. Сілтеме видеоның немесе комментарийде болады. Каналға жазыңыздар, қоңырау шалып басып, осы видеоны достарыңызға жіберіңіздер. Лайк бассын. Олар да каналға жазылсын. Келе жатқан жаз каникулы жақсы өтсін, күшті өтсін, пайдалы өтсін деген тілектеспін. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.